Бүгін төл тенгенің туған күні. Осы жылдары мазмұнымен бейнесі өзгеріп, қорғанышты қабілеті артқан тенге әлемдік сарапшылар тарапынан жоғары бағаға ие болып отыр. Ұлттық валютаның 26 жылдығына арналған салтанатты жиында облыстың қаржы саласының бүгінгі деңгейі сараланып, үздіктер марапатталды. Ұлттық валюта экономикалық тәуелсіздіктің нышаны, сондықтан теңгенің тарихы тәуелсіздік тарихымен тығыз байланысты. 1993 жылы енгізілгеннен бері ол кездескен түрлі қаржы дағдарыстарына төтеп берді. Жаңарып, түрі мен сапасы өзгеріске ұшырады, қорғалу деңгейі артты. Бүгінде төл теңгеміз еліміздегі тұрақтылық пен дамудың кепіліне айналды. Осы жерде отырған ардагерлеріміз бен орта буын өкілдері 90-шы жылдары еліміздің экономикасы қандай халде болғанын жақсы біледі. Сонда қиын кезеңдердің болашаққа айқын бағыт алған еліміздің экономикасымен төл теңгеміз талай қиыншылықтарды бастан кешті. Бүгінгі теңгеміз тәуелсіздік тұғырын биіктеп, халықаралық валюта ассоциациясы секілді беделді ұйымдардың жылдың үздік валютасы жүлдеріне ие болды. Ұлттық нақышта өрнектелген теңгеміз ең әдемі валюталар қатарында. Қазір экономика дамып, елдің әл-ауқаты жақсаруда. Бұл істе қаржыгерлердің алар орны бөлек. Сала қызметкерлері мен ардагерлерді кәсіби мерекесімен құттықтаған өңір басшысы бірқатар сала үздіктеріне алғыс хаттар табыстады. Мен мемлекеттік кірістер қызметінде еңбек етем. Жұмыс өтілім 19 жылды құрайды. Біздің басты міндетіміз облыс бюджетін толықтыру. Бүгінгі марапат бұл істі абыроймен атқарып жүргенімнің көрінісі деп ойлаймын. Бастысы теңгеміз тұрақты, экономикамыз қуатты болсын. Жиында мінберге көтерілген сала ардагерлері Рахметолла Сүйірбаев, Серік Тұрсынов, Сергей Удалов және Өтеғали Ақаев төл теңгені қолданысқа енгізудегі қиындықтар мен кедергілер туралы естеліктермен бөлісті. Сондай-ақ жас буынға өздерінің ұсыныс пікірлерін де жеткізді. Салтанатты шара соңы мерекелік концертке ұласты. Рауан Дәли, Алтынбек Тынышқалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.